сәлеметсіздер ме жақсыларым, қалдарыңыз қалай? Бүгін жүректің аускультациясы туралы әңгімелесеміз. Жүрек аускультациясы дегеніміз не? Жүрек аускультациясы дегеніміз жүректің қақпақшаларының жұмысын есту арқылы жүрек туралы информация жинау болып табылады. Жүрек аускультациясын біз не керек? Бірінші фонендоскоп керек және бізге науқас керек. Жүрек аускультациясын жүргізу үшін бөлмеміз тыныш, жарық және жылы болу керек. Науқасқа беліне дейін, яғни шешінуін сұраймыз. Жүрек аускультациясының 3 заңы бар. Ол бірінші, біз дәрігер науқастың оң жағында тұру керек. Және тыңдайтын нүктелерімізді тауып аламыз. Екінші заңы және үшінші заңы ұйқы артериясын пальпациялаймыз. Қазір жалпы айта кететін жағдай, жүректің өзінің нүктелері бар. Арнайы нүктелерден біз тыңдайтын боламыз. Жүректің 5 нүктесі бар. Ол митральды қақпақша, аорта және өкпе сабауының қақпақшасы, сонымен қатар үш жармалы қақпақша және Боткина эрба нүктесі. Осы нүктелерден тыңдайтын боламыз. Ал бастайық. Мен науқастың оң жағында тұрып, яғни фонендоскопты киемін. Енді митральды қақпақшаның орнын тауып алуымыз керек. Митральды қақпақша ол қай жақта орналасқан? Яғни кеуденің оң жақ қуысында 5-ші қабырға аралықта орналасқан. Егер науқаста артық салмақ болмаса, біз жүректің, яғни төс бұғанасына қолымызды қойып, жүректі пальпациялау арқылы жүрек іші түрткісін тауып аламыз. Яғни жүрек іші түрткісін тауып алып, қолымызға осы пульсация сезіледі. Осы жерден митральды қақпақшаны тыңдаймыз. Егер сіз жүрек іші түрткісін таба алмайтын болсаңыз, онда біз 5-ші қабырға аралықты орта бұғана сызығы бойынша табамыз. Науқас тұрған кезде, яғни біз бұғана үсті сызығына қолымызды қойып, осының астында бір қабырға бар. Яғни осының астын 1-ші қабырға аралық деп есептейміз. 1, 2, 3, 4, 5. Яғни бұғана орта сызығымен 5-ші қабырға аралықты тапқанымыздан кейін 2 см ішке. Яғни біз мына жерден тыңдаймыз. Қойдық. Сонымен ұйқы артериясын тыңдаймыз. Яғни ұйқы артериясының пульсациясы митральды қақпақшаның бірінші тонымен сәйкес келеді. Митральды қақпақшада бірінші тонды, яғни жоғарырақ тыңдаймыз. Білесіздер, жүректі тыңдаған кезде лап-дап, лап-дап, лап-дап деп бізде осындай дыбыс шығады. Яғни бірінші тонды біз жоғарырақ естиміз. Бірінші тон ұйқы артериясының, яғни пульсациясымен бірдей болады. Екінші нүкте ол бізде аорта қақпақшасының нүктесі. Ол бізде, яғни төс бұғана сүйегінің сол жағында 2-ші қабырға аралықта орналасқан. Табамыз 1, 2 және мына жерден тыңдаймыз. Яғни бұл жерде 2-ші тон басымырақ болады. Ендігі нүктеміз, 3-ші нүктеміз өкпе сабау қақпақшасының нүктесі. Ол осы аорта қақпақшасына тура қарама-қарсы төс бұғанасының сол жағында 2-ші қабырға аралықта орналасқан. Ал тыңдаймыз 1, 2. Бұл нүктеде жүректің тонының 2-ші тоны басымырақ болады. Яғни лап-дап дегеніміз, лап-дап, яғни дап несін 2-ші тон бізде жоғарырақ естіледі. Енді бізде 4-ші нүктеміз 3 жармалы қақпақша. 3 жармалы қақпақшаны біз семсер тәрізді өсіндіден тыңдаймыз. Семсер тәрізді өсіндіні тауып, осы жерден тыңдаймыз. Яғни білесіздер, адамда мына жері кішкене шұңқырлау болып келеді, сондықтан 2 рет тыңдағанымыз жөн. Яғни 3 жармалы қақпақшада 1-ші тонды біз жоғарырақ естиміз, және ол ұйқы артериясымен, пульсациясымен бірдей болып келеді. Яғни тыңдаған кезде лап-дап деген кезде лап, яғни 1-ші тон жоғарырақ болады. Лап-дап, лап-дап, осылай тыңдалады. Енді бізде 5-ші нүкте ол Боткина эрба нүктесі, көбінесе 4-ші қабырға аралықта тыңдаймыз, егер естілмесе 3-ші қабырға аралықта тыңдауға тырысамыз. 1, 2, 3, 4.
Осымен жүрек аускультациясын яғни бітірдік. Осындай кезде әртүрлі патологиялық функционалдық шулар естуіміз мүмкін. Егер қандай да бір патологиялық функционалды шулар еститін болсақ, науқасты біз электрокардиограмма өтуге және жүрек аускультациясын өтуге, сонымен қатар яғни кардиологтың консультациясын өтуге кеңес береміз. Сау саламат болыңыздар. Ендігі видеоларда кездескенше.